Аманат партиясының сайлау алды штабы арқалық тұрғындармен кездесті. Шараға 300-ден астам адам жиналған. Одан кейін партия мүшелері арқалық жылыту энергетикалық компаниясының еңбек ұжымымен жүздесіп, коммуналдық желілердің жай-күйін талқылады. Сайлау алды үгіт-насихат аясында аманаттықтар шағын және орта бизнес өкілдерімен де бас қосып, кәсіпті жүргізуге қатысты ережелер жайлы пікір алмасты. Әрине, әр өңірдің өзіне тән проблемалары бар, мәселелер бар. Десе де, осы біріншіден моноқалалардың, осында шағын қалалардың тағдырлары, мәселелері, проблемалары ол бір-біріне ұқсас. Арқалықтың өзінде 90-шы жылдардың басында 70 мыңнан аса адам тұратын болса, бүгінгі күнде сол 30 мыңға да жетпейді екен.